15 мыңға жуық Тай полициясы жаппай тәртіпсіздіктерге қатысқандарды қамауға алу науқан бастады. Қазірдің өзінде қауіпсіздік күштері 100-ден астам оппозиционерді темір торға тоғытты. Оларды ұстау кезінде полицейлерге еш қарсылық көрсетпеген. Ал үкімет үйінің жанында шерушілерді тарату операциясы қақтығысқа ұласты. Полиция көзден жас ағызатын газ қолданды және нәтижесінде бір полицей атылған оқтан қаза тауып, тағы 10 тәртіп сақшысы мен 14 бейбіт тұрғын атыстан жарақат алды. Ереуілшілер осының алдында бірнеше әкімшілік ғимаратқа баратын жолды жауып тастаған болатын. Тәртіп сақшыларының осы операциясына қарамастан оппозиция наразылық шараларын жалғастыруда. Олардың мақсаты үкіметтің штаб пәтеріне баратын жолдарды жауып, премьер-министр мен оның кабинетінің қалыпты жұмыс жасауына кедергі келтіру. Ереуілшілердің бейбіт әрекетін жіті бақылап тұрған полиция сарбаздарды әзірге оларға қарсы ешқандай белсенді шара қабылдаған жоқ. Естеріңізде сала кетейік, Таиландтағы билікке қарсы шерулер 3 айдан басылмай отыр. Содан бергі қақтығыстардан 10 адам қаза тауып, 600-ге жуығы жарақат алды. Оппозиция бұрын елден қашып кеткен экс-премьер Таксин Шинаваттың қарындасы Инглактың үкіметке басшылық жасаған құптамай, оның орнынан кетуін талап етуді. Жалпы соңғы 82 жылда бұл елде 18 мемлекеттік төңкеріс болыпты.